Біріккен ұлттар ұйымы елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың жолдауына қызығушылық білдіруде. Бүгін Венада ЮНЕДО конференциясы бастау алған болатын. Бірінші болып сөз алған Австрия президенті Хайнц Фишер жасыл экономика мен өндірістерді дамыту жайын сөз етті. Біріккен ұлттар ұйымының мінберінен айтылған ұсыныстар Нұрсұлтан Назарбаевтың жолдамасындағы басты талаптармен сай келіп отыр. ЮНЕДО мамандарының айтуынша, Қазақстанның нақты 5 бағыттағы жұмысы дағдарыстан шығарар бірден бір жол. Қазақстан қазір тек шикізат жасаумен ғана емес, дайын өнім жасауға көшті. Бұл өте дұрыс бағыт. Қазір Қазақстан таңдаған жол ЮНЕДО-ның бағытымен сәйкес болғандығы бізді де қуантады. Өндіріс ошақтарында инновациялық жаңалықтар енгізу туралы және болашақ зерттеу орталықтарын ашу туралы ұсынысы өте орынды деп білемін.